Бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге Қытай тауарлары каналы. Бүгін біз AliExpress сайтынан келген осы бір посылканы ашатын боламыз. Сонымен бастаймыз. Достар, ең алдымен мына посылка ашуымызды бастамастан бұрын сіздерге New Earth каналына жазылуға кеңес беремін. Бұл өте жақсы каналдардың бірі. Бұл каналда сіз AliExpress сайтынан қалай заказ беруге болады, интернеттен қалай ақша табуға болады, және де тағы басқа AliExpress сайтынан келген әртүрлі посылка ашуларды көре аласыздар. Каналға жазылып қолдап кетейік, лайк басып кетейік, сілтемесі төменде болады. Достар, бүгін посылкамызды біз міне мына пышақпен ашатын боламыз. Ашып көрейік. Міне достар, бұл посылкамыздың ішінде мынандай микрофон. Бұл микрофон AliExpress сайтынан келген. Көреміз. Міне, бұл осындай телефонға қосуға арналған микрофон. Бұны сіз өзіңіздің телефоныңызға да қоса аласыздар және ноутбукқа тағы да басқа осындай разъем бар жерлерге қосуларыңызға болады. Қазір мен бұл микрофонды телефоныма қосып сөйлеп көретін боламын. Міне қазір мен мына микрофонмен сөйлеп тұрмын. Микрофондағы дауыс қандай екенін комментарияға жазып кетіңіздер төменге. Достар, міне мына микрофон сырт келбетінен былай жақсы. Мына жері міне осындай жұмсақ етіп жасалынған. Мына жері разъем, барлық смартфондарға барады. Осы жерде былай иіліп бұрылады. Әр өзіңіз қалаған жаққа былай бұрып сөйлей аласыздар. Егер де ұнаса микрофонды алғаныңыз келсе, сілтемесін төменге қалдырып кетемін. Бүгінге осы достар. Видео ұнаса видеоға лайк басып каналға жазылып кетіңіздер. Сау болыңыздар.